ал баршаңызга сәлем. Менің есімім Едеке. IT білім YouTube арнасын жүргізем. Бүгінгі видеода облыстық юниор олимпиадасының есептерін талқылайтын боламыз. Мына жетінші сыныптікі, 2021-2022 жыл. Есептің берілуі мына PDF-та берілген. Бұл есептің берулерін және шешімдерін қайдан алып болатын жайлы мен мына олимпиада тапсырмаларының шешімдерін қайдан алса болады деген видеода түсіндіріп салып қойғам. Яғни енді 3-4 сайт бар, солардан қай жерінен қалай кіріп көруге болатын жайлы. Ары қарай бастайық. Бірінші есебіміз орташа сан. Сізге n саннан тұратын а бүтін сан сандардың массиві беріледі. Сізге осы массив ішінен i j позициялар арасында ең азында бір сан осы сандардың арифметикалық ортасына тең болатын i j жұптар санын табу керек дейді. Арифметикалық орташа ма дегенін бірнеше санның қосындысы қосындысын қосылғыштардың санына бөлгеннен шыққан бөлінді сан. Ары қарай мына жерден көрейік. Астында бізде мысал берілген 4 және 1 1 2 3 деген, яғни біз шешім 6 шықты. Не үшін? Себебі біз әркесін енді қарап отырамыз, яғни ай мен жайға арасында. Мысалы бірінші мен күн жаққа түсті кезден 1 1 2 3-ті ұзындығы 4 1 1 2 3 деген. Енді мен барлығын жеке жеке сұрап жазып жатырмын, яғни ай жай деген менде вариант бар болса, яғни былайлай мысалы мынаның индекстары бар, иә, төбесін индекстардың санымен жазып қойсық. Мынаның индексі нөл, мынаның индексі 1 2 3. қарайық бірінші индексін, мысалы 0-ден 0-ге дейін индекс аралығы, иә, тек өзі ғана. Яғни оның суммасы менде нешеге тең? 1-ге тең. Және аралықтағы сандар тек біреу, иә, мен оны тек өзім ғана аламын. Мына аралықты ғана аламын да өзін. Бір элемент, яғни осы жердегінің барлығының қосындысы 1-ге тең, және осы жердегі барлық сандар менде біреу. Енді оның арифметикалық ортасын табайын. Яғни суммасы 1-ге тең, мынаны 1-ді 1-ге бөлсем, арифметикалық ортасы менде 1-ге тең болады. Мысалы f дей салайыншы, 1-ге тең болады. 1-ге бөлсем 1. Яғни 1 мынаның ішінде бар, өз ішінде. Яғни бұны мен есептеймін. Қазір басқа мысалдар көрейік. Қазір 0-0, 0-1, 0-2, 0-3 деген вариант бар. Иә, басында одан кейін бар 1-1, 1-2, 3 деген вариант бар. Одан кейін 2-2, 2-3, соңында 3-3 деген вариант бар. Барлығы осындай варианттар. Енді осылардың бәрін есептеп көрейік. Екінші 0-1. 0-1 дегеніміз біз мына жер, иә, 0-1-дің мына аралықтағы суммасы бізде 2-ге тең ғой. Суммасы 2 деген сан. Енді бұл жерде барлығы қанша элемент бар? 2 элемент, иә, 2. 2-ні 2-ге бөлсем 1. Енді 1 мына аралықта бар ғой өзінде, яғни бұны да есептеймін. Ары қарай 0-2-ні қарайық. 0-ден 2 аралығы мына аралық, иә, барлығының қосындысы қаншаға тең? 2, 4 болады, иә. Осы аралықтың қосындысы 4-ке тең. Яғни осы аралықта менде қанша сан бар? 3 сан бар, иә, 3 сан. 4 3-ке бөлсем менде қанша болады? 1,33 нәрсе болады, иә. 1,33 деген сан менде мына аралықта жоқ, иә. Бұл жерде менде тек 1 1 2 ғана бар. Міне бұл келмейді. Ары қарай 0-3 талайды. 0-3 дегеніміз 0 мен 3-тің арасы, мына аралық. Барлық сумма қаншаға тең бізде? 2 4 7, иә, суммасы 7-ге тең. Және барлығы бізде 4 сан бар. 4 сан. Ары қарай 7-ні 4-ке бөлейік. 3 жарым деп келсек, точка 25 бола ма? Точка 25 бізде мына аралықта жоқ, сондықтан бұл кірмейді. Келесінде 1-де 1-ді алайық. 1-де 1 деген мына жер бір элемент, иә, өзі бір элемент бар. Яғни бөлсек 1-ге тең, яғни морфологиялық аралықта 1 бар. Оны есептейміз. Ары қарай 1 2. 1 2 дегеніміз мына аралық, мына жер суммасы 3-ке тең, элемент 2 элемент бар. Суммасы 3-ке тең, 2 элемент. 3-ті 2-ге бөлсек 1,5, иә, арифметикалық ортасы 1,5. Мына 1 мен 2 де жоқ, сондықтан бұны есептемейміз. Ары қарай 1 3. 3 дегеніміз мыналардың аралық, яғни қанша болады? 6 болады, иә, қосындысы. Қосындысы 6, және 3 элемент бар. 6-ны 3-ке бөлсем 2,
екі мынаның ішінде бар ғой, енді менеджер кездесіп тұр. Енді бұны екі бар ішінде. Ары қарай екі екі дегеніміз мынаның өзі. Міне оны бір элемент өзі. Екіге бөлсем, екіні бірге бөлсем, екі. Яғни екі ол өз ішінде тұр. Екі де үш. Екі де үш дегеніміз мынау. Екіні үшке қоссам бес. Екі элемент бар. Бесті екіге бөлсем екі жарым. Екі жарым мына жаңағы аралықта жоқ. Ары қарай бізде үштің өзі қалады. Міне бұл жерде тек үш бір элемент, иә бір элемент үшті бірге бөлсем үш. Міне үш осы аралықта бар. Онда барлығы бізде қанша болды? Міне бұл жерде бір, екі, үш, төрт, бес, алты. Яғни алтау бар екен. Мына жерде айтқанымдай, мысалы мына барлығы қанша жұп бар деп, осында арифметика ортасының ортасы сол ненің ішінде болатындай. Мысалы екінші мысалда қалай 15 шықты? Екінші мысалда тоже тура солай барлығын не жасаймыз, нөл бір, нөл екі, нөл үш, нөл төрт деп қараймыз. Кез келген біреу, мысалы кез келген біреуін алсақ, мысалы мына үш элементті алсақ, ортасындағы үш элемент қосындысы үшке тең, және де үш сан бар ғой, яғни олардың арифметикалық ортасы әркез бірге тең болады да, ол массивтің ішінде бар. Сондықтан бізде барлығын есептейміз, беске тең бар. Енді бұны кодта жазу аса қиындық тудырмайды. Деген бізге бұл жерде білу керек нәрсе, цикл деген тақырыпты жақсы білу керекпіз. Яғни циклмен былай жүгіреміз. Бірінші жазып көрейік мына жерден. Яғни бізде төрт бір бір бір, иә бір бір екі үш. Яғни эмді оқыдым, ары қарай массивті оқимын. Одан ары қарай мен циклдан бұрын мен мерге жүзілді тоқпайын. SMS жауап кесайын. Ары қарай I менде нөлден бастап N-ға дейін болады. J менде I-дан бастап N-ға дейін болады. Бізден жәрі мен қазан пенсия сақ көрсейін бірінші. Қай болады? Бірінші мен I сеткен болады. Бірінші жерде 00, 01, 02, 03, 11, 12, 13 деп қараймын. Енді мына жерде мен суммаларын мысалы былай есептесем болады, иә. Мынада сумма деген не бар? Мына айдан жайға дейін, яғни жайдың өзі кіреді. Оны жайып кесіп берсем. Бізде қасынан міне менде суммалар шығып тұрады. Үшіншісі 0 мен 1 арасында мынау, 0 мен 1 арасында сумма 2-ге тең. 0 мен 2 арасындағы сумма 4-ге тең. 0 мен 3 арасындағы сумма 7-ге тең шығып тұр. Сумманы тауып алдым. Енді маған осы екі аралықта қанша сан бар, оны қалай ол бөлмеге қанша сан бар екенін менде былай ғой, J мен I-ды есептесем J мен I плюс бір болады. Бір сан бар, екі сан бар, мына жерде үш сан бар, төрт сан. Енді мына жерге былай жеке жазсам, мынау менде сумма, жерде менде қанша сан бар екенін былай білдім. Неше мына жерде J мен I плюс бір дедім? Себебі былай, мысалы алайықшы, бізде үш, төрт, бес, алты. Енді бұл жерден есептейік. Мысалы үш пен алтының арасында барлығы қанша сан бар екен? Бір, екі, үш, төрт қой. Біз оны қалай білеміз? Үшке үшті қоссақ алты ғой, яғни мынан алтыдан үшті аламын. Алты минус үш плюс бір төртке тең. Өйткені мен мына жерге мен тек былай жазғанда, мысалы J минус I деп жазсам, онда мен мынау бірінші элементім немесе соңғы элементімді есептемей қаламын да. Сол үшін мына жерде мысалы I болса, мынау J болса, екеуі де кіретін болса, онда J минус I плюс бір деп жазуым керек. Яғни осы жерде барлығы қанша элемент бар екенін білу үшін. Мысалы үш, төрт, бес, алты, төрт элемент бар. Оны білу үшін мен алтыдан үшті алдым, оған бірді қостым, төрт болды. Мен мекен біліп алдым. Ары қарай маған істің мына арифметика ортасын табамын. Жаңағы f деп жаздым ғой, s-ті c-ға бөлемін. Арифметикалық ортасын таптым. Енді бұл арифметикалық орта сол менің мынаның ішінде бар ма жоқ па соны қарауым керек, иә маған ең бастысы. Сонда біз оны тек былай қарай саламыз, иә ортасында бар ма деп қараймыз. Міне болды.
бар болса, онда результатқа бір қосып отырам. Соңында print жазсам болады. Шешім алып деп шығарып тұр. Екінші мысалды да жаңа. Бір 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 болды барлығы. Шешім 15 кетін. Тайден достымда жіберіп берейік. Секунда өтіп тұр толық. Бұл қалай өтіп тұр? Мысалы бізде жаңа есептің жерден несін қарау керекпіз. Мына жерде бізде n бізде 100-ге дейін, иә. Яғни біздің алгоритм қарасақ, біздің алгоритм қалай жұмыс істейді? Алгоритм мына жерде мысалы бізде бір цикл бар n ден. Мына жерде екінші цикл n. Мына жерде үшінші цикл бізде сумма тұр ғой, сан. Бұл да n жұмыс, яғни бізде бұл n кубпен жұмыс істейді. Ал біз жаңа жерде айтқандай n бізде ең көп дегені 100-ге тең, яғни тыңдаған сағатын болсақ ол 10-ның 6 дәрежесі, яғни бір секундқа бұл сиіп тұр біздің кодымыз. Егер бізде андай болғанда жаңағы n 100 емес, n мысалы алайықшы 1000-нан дейтін болса, онда ол 1000-нің 3 дәрежесі 10-ның 9 дәрежесі болып кетеді ғой, яғни циклмен өтпей қалады. Онда яғни бір уақыттың өтпей қалады мына шешім, егер бізде n 1000-нан кіші деп берілсе, 100-ден кіші деп берілгендіктен бұл өсіп тұр. Яғни біз негізі бұл кодты бұдан да тиімдірек қылып істесек болады. Бұдан да тиімдірек қылып, міне ол қалай, мына жерде мына үшінші циклды алып тастау керек, бізге екі циклмен шығаруға болады. Оның шығару жолы мына, бізде мынандай цикл берілген ғой, біз мынандай әр кез біз қосып отырмық қой сумаларын, әр кез қоспай ақ біз не префикс сумма қолдансақ, міне префикс сумма деген нәрсе бар. Ол қалай, мысалы біз мысалы ай мен жылдың арасындағы сумманы қай табамыз, біз оны цикл арқылы табамыз, иә. Мынаны қосамыз, мынаны қосамыз, мысалы қанша элемент бар, жай кәдімгі бәрін қосып жеке есептейміз ғой әркез. Біз олай есептемей алдын ала былай есептесек болады. Мысалы жайға дейінгі барлық сумманы есептеп қоямыз, сосын айға дейінгі сумманы есептейміз, яғни екеуінің айырмасын алып аламыз. Яғни былай мына жерде бізде жаңағы массив беріліп тұр, бір бір екі үш, нөл бір екі үш. Мысалы сұрақ былай болса, маған бірден үшке дейінгі индекс арасындағы сумманы табу керек. Бірден үш алдында мынаны алып қой, не істеймін? Бір қосу екі қосу үш деймін. Ал енді ойлайық, бізде мынандай үш емес, мың элемент бар. Нөл бір төрт бес деген мың элемент тұрады, ұзындығы мың элемент. Әркез мысалы бірден деп мысалы болуы мүмкін, бірден мысалы 800-дің арасында сумманы тап, мысалы екі мен 1000-ның арасында тап деген сияқты бірнеше запрос болса, оның әркез жүгіріп отырады да қайта қайта қосып. Міне олай әркез істемес үшін біз префикс сумманы қолдансақ болады. Префикс сумма деген ол былай, бізде массив берілген, мен жерге екінші массив құрамын, яғни бірінші басында нөл нөл деп қоямын, бірінші элемент, одан кейін барып мынаны қосамын ары қарай бір дейін. Келесі мына екеуінің қосылмасын табамын, яғни бірді мынаған қосам қанша болады, екі болады, иә. Екі, оған екі, мына екіні қоссам төрт болады, төртке үшті қоссам жеті, яғни мына менде уже не болады, префикс сумма. Яғни бұл не деген сөз, мысалы мен былай болса, менде сұрақ мысалы нөлден үшке дейінге дейтін болса, онда мен бірден ана жетіні шығара саламын, яғни жетіден нөлді аламын да шығара саламын, общий сумма жетіге тең. Ал егер үш пен бірдің арасы дейтін болса, онда ана жетіден мына бірді ала саламын. Яғни былай ғой, мысалы бізде ұзын жол болса, мен мысалы маған мына аралық, мына екі аралықты табу керек қанша екенін. Ал маған белгілі нәрсе мынандай, мына бір бастапқыдан бастап мына аралық белгілі, мына жер сумма, бастапқыдан мына жер белгілі суммасы. Мысалы с болса мынау а, мынау б, маған а мен б белгілі, сын табу керек. Сыны мен мына жерде мынаны бүйтіп санап отқанша қанша бар екен деп, бұдан аны алысам не ғой, оңай, бірақ оңайырақ болады ғой, бір операциямен орындайын. Мына жерде мен қазір плюс бір плюс бір плюс бір деп бүйтіп есептеп отқанша қанша жоқ екен. Микроалықта осылай салады, тура сол логика. Мына жерде бір мен үштің арасын тапқым келсе, мен мына жетіден бірді алып тастаймын, яғни алты. Жетіден бірді алып алты таптым, яғни мына сол сияқты бір қосып екі қосып үш деп есептеп отқан жоқпын, тек бір жолмен таптым.
не бұл бізде префикс сумма. Де префикс сумма қалай болады? Мына жерге жазасын. Міне мен басында мысалы мен нөлге тең болсам префикс суммамыз. Ақырай мен жерге бітті тұрған каждый элементін оның соңғы элементіне қосып отырамын. Мына мынамен яғни префикс сумма. Астында көп комментарий қалай тұрайын. Оны мысалы мына жерде мынаның префикс суммасы қалай болады? Бізде нөл бір екі үш төрт бес, яғни мына жерде мысалы бірінші элементтің суммасы бірге тең, алғашқы үш элементтің суммасы не үшке тең деген сияқты осылай тұрады. Енді ары қарай біз мына жерде оны қалай қолданамыз? Мына жерде сумма деп есептеп отқанша мен сумманы қайталамын. Және префикс сумманың мысалы жетінші элементтен жеті плюс бірден жұмыс айдалып тастаймын. Мынаны алып тастаймын дегенде Enter'ı koyayım. Bunu sorttur. Yine zirk koyayım. Evet. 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 77 қызарды. Яғни мына жерде енді көрейік, бағасын көрейік. Мынау бізде n, мынау да n жай ғана, мынау n, мынау n квадрат, мынау n, яғни барлығы n плюс n квадрат, яғни барлығы үсті n квадрат болып қалады. Алдын шешімге қарағанда міне сөз жылдамырақ жұмыс істейді. Сұрақтарыңызды осы астына комментарияға қалдырсаңыздар болады. Енді осы кодты C++ плюс плюста қайтып жазамыз. Плюста мен мына жерге неге жазсам? Чат GPT қыздық. Вот, мәтін GPT плюсын. Аудара берсін. Не префикс сумма. Жақтан бірінші бар элемент оқып ал. Арай мынау бізде уже префикс сумма есептеп әркез. Одан кейін мына жерден нені қарайды? Мына жерде бірінші жұмыс істейтін мына жерде мынау бізде яғни n жұмыс істейтін іздеу мынаны бізге яғни жиын ретінде салып қойып сетқа десек болады. Мысалы істегенде сет деп салып қояйын мынаны. Бірақ мына жерде бәрібір ойын бүкіл еді. Тексермей бірден қоя салдым, өтіп кетті. Мен ана жерде барлық элементтерді оқып алдым. Ары қарай префикс сумма есептер, одан кейін мынау жаңағы префикс суммадан алған нелер есептер, яғни бәрі үш цикл керек болады екен. Кейін ананың ішінен іздеу керек екен, немесе оны алдын ала бір жиын сияқты немесе бір дикшнери сияқты қолдансақ болады тезірек іздеу үшін. Яғни бірақ біздің жағдайда олай басқарып керек емес. Мына жерде n 100-ге дейін деп тұр, сондықтан осылай шығарсақ болады. Ары қарай басқа да идеялар болса олар болса комментарияға жазсаңыздар болады. Онда келесі эфирге көшейік. Не істейміз? Кітап дүкені ең қымбат екі кітаптың бағасы бойынша үш кітап сатып алып акциясы
әрине кітап сатып алушылар үштен көп кітап сатып ала алады. Олардың үш басым топтарына бөлек және әр топ үшін ең арзан кітап тегін алынады. Сатып алушы ретінде мүмкіндігінше аз төлегіңіз келеді дейді. Яғни былай бізде бұқалар барлығы төрт топ сатылған, төрт топ сатылған бағалар берілген. Бізде акция бойынша былай дейді, екі қымбат кітап алсаңыз үшінші содан төмендеу бағада кітап сатып ала аласыз деп тұр. Мысалы біз үшпен үшті алсақ, онда екі деген кітапты тегін аламыз. Ағай тағы кітап қалып қойды, онда сатып алу керек. Мына жерде сұрағы былай болады, үшті аламыз, мына үшті аламыз, соңында бір екіні аламыз. Екін деген мынаны алып қойды, енді оның акциямен алдық деген. Мен мына жағы жазып көрсетейін. Бізде барлығы төрт кітап бар магазинде. Біз ол кітаптың барлығын сатып алғымыз келеді. Акция бойынша былай дейді, біз екі кітап алсақ, үшінші кітап бізге тегін береді. Бірақ үшінші кітаптың бағасы мына екеуінен арзан болу керек деп тұр. Арзан немесе тең болып тұр, тең болу керек деп шарт бойынша. Әр топ үшін ең арзан кітап. Иә, әр топ үшін, яғни сізде мысалы үш кітап аласыз, сіз үш кітап сатып аласыз, үш кітаптың ішіндегі ең арзаны сізге тегін беріледі түсіп тұр. Мысалы мына жерден біз қалай аламыз жұмысты? Мысалы бұл жерде мақсат былай, бізге аз ақша құрту керек. Біз былай алсақ болады, мына үшеуін алсақ болады. Бірінші бізде ішінде ең арзаны тегін беріледі, мынау қалған екеуін біз ақшаға аламыз. Мынаны алтыға қалдық, мынаны екіге қалдық, сегіз болады. Бізге негізі басқаша қолдануға болушы еді. Мысалы алайық, бізде кітаптар былай тұр. Мысалы мына үшеуін алдық, енді мына кітап бізге тегін береді, мына екеуі арзан береді, 5 теңге. Мынау 3 теңгеге қалады, бәрі 8 теңге. Енді бұл жердегі логика қандай болып тұр? Бізге негізі ең өзіміз арз ақша құрту үшін бізге негізі қымбат кітапты тегін алу керек қой. Яғни мысалы былай қымбат екі кітапты аламыз, а б деген екі қымбат кітап тұр, одан кейін сол екеуінің бір қасына үшінші қымбат кітапты қосып жібереміз да қасына, мекеден төмендеу. Біз он екі ақшаға осы үшеуін алған боламыз. Яғни былай біз мына кітаптардың бәрін сұрыптаймыз. Оны сұрыптаған кезде біз былай болады, мысалы а б с д е деген бір ептен бір кітаптар болса, мысалы сұрыптап қойды, ал мыналар қымбаттар, бірінші а болар, иә. Мысалы мына екеуі қымбат, осы екеуінің бағасын төлейміз да мынаны аламыз, тегін аламыз. Мекен ақшасын төлеп мынаны тегін аламыз. Осы логиканы қолдансақ болады. Мына жерде біз есептің шарты бойынша мыналар формасына бір берілген, біз оны оқу керекпіз. Мысалы былай төрт үш екі деп берілген, біз бұны былай соғыссақ болады. Оған былай массив плюс т массив беремін, ары қарай мынаған икс деп оқиыншы. Икс деп бәрін салып отырамын ішіне, одан кейін ана сорттап қоямын. Сорттағанда мен керекті сорт түсін болады, яғни маңызды емес. Мысалы былай болып тұр ғой, бізге егер біз қымбатынан бастап сатып кететін болсақ, онда бірінші екені алу керек, үшіншісін алмаймыз, одан кейін екені аламыз, үшіншісін алмаймыз. Бұны қалай есептейміз? Біз былай есептесек болады, иә. Мысалы индекс бар ғой, мысалы нөл бір екі үш төрт бес, иә. Былай қарайды, индекс мысалына нөл, иә, бір. Яғни мына индексті үшке бөлгенде қалдығы нөл немесе бір болса оны есептейміз, қалдығы екі болса онда оны есептемейміз. Яғни есептейміз дегенде оны тегін аламыз деген сөз ғой. мысалы д ны есептейміз, үшті үшке бөлсем қалдық нөл ғой, төрт үшке бөлсем қалдық бір, яғни есептеймін. бес үшке бөлсем қалдық екі, яғни есептемеймін. Осы логикамен біз мына сұрыптаған кездегі каждый екеуін аламыз, үшіншіні ұстап кетеміз екеу аламыз, үшіншіні ұстап кетеміз екеу аламыз, үшіншіні ұстап кетеміз, солай кете береді. Керісінше сұрыптаймын, сумма бар, қалай мен индекс қолданамын? Қарай, егер айды мысалы үшке бөлгенде қалдығы екіге тең болса, онда мен оны есептемеймін, кете беремін келесіне. Оған тең болмаса, онда айды қосамын.
Ешка. Сол. Надо шаттер. Экспозиция ушла, менеджер видит такой. Мы ушла. Прежде чем мы на Alt Music Teams, на BC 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 Teams, ішкі бүгінде қалдық еліп кеткен болса, онда оны қарамайын деп келесіне өтіп кетем. Ал егер ол ішкі бүгінде қалдық еліп кеткен болмаса, онда оны қосам. 6, 5, 6, 11, 10, 21 шықты. Қарай-қарай. Сына. Бірінші беріп керек. Өтіп тұрған мына жерде барын қостық, кезінде сұрыптадық сосын үшке бөлгенде қалды екіге тең болған резетті сетімедік, қалғандардың сұмасын қостық. Отыз екі персонал сұрыптады керісінше. Бұл осы айтастық. Векторға оқып алдық бәрін. Өзіміз керісті саптайды. Сосын қарайды, енді индекстерін қарайды. Яғни, ішкі бөлігінде қалды екі кеткен болғандарды қарамайды. Бағандан қарап, қосып шығарып береді. Сұрақ болса, астына жазып отырыңыздар. Комментарияға. Онда келесі CPU күшейік. Жұмысымыз супер вектор. Сізде бос вектор бар. Сіз плюсаларын орындау керексіз. Сауалдың екі түрі бар. Вектор деген біздің жерде массив деген мағынада ғой. X векторыңыз, мысалы, бір X деген сіз запрос берілсе, онда сіз вектордың соңына X элементін қосасыз қосыңыз дейді. Егер екі деген не берілсе, векторды кері қайтарыңыз. Мысалы, кері операциядан кейін, 1, 2, 3, 3, 2, 1 болады дейді. Мұнда екі негізі қалжасына дұрыс жазады, мұнан бар ғой. Адам түсінбей қалады. Яғни кері қайтарыңыз деген, яғни керісінше бұру керексіз да. Мысалы, векторыңыз сізде абс деп тұрса элементтер, оны сіз сба деп керісінше қойып бересіз. Мысалы, кері операциядан кейін мынау бір екі үш деген массивіміз үш екі бір болады деп тұр ғой. Мынау негізі жазған. Бізден барлық осы операциялардан кейін вектордың қандай болатынын көрсету керек. Сіздің бірінші операция береді, содан кейін соңында векторыңыз қандай болады. Көрейік істеп. Мына жерде бірінші мысалды қарайық. Бізде барлығы бес транспиляция запрос береді. Бірінші бір бір дейді, бір бір дегеніміз яғни массивтің соңына бір қосамыз. Бірді қостым, бос массив болды. Оның бір екі дейді, артына екіні қосам. Тан бірі екі деп тұр, екі деген яғни мен оның керісінше қойып қоямын. Яғни керісінше массивім былайын оқып береді деген сөз. Ары қарай бір үш дейді, бір үштен соңына үшті қосам. Ағыра 2 деген мен қайтадан керісінше қойын, яғни 3 2 1 болып келеді керісінше. Соңында массивім міне осындай болып шықты. Та, енді келесін мысалдайық. Мысалы бір, басында біз массивімізді 1-ге тең болды. 2 дейді, қасына 2-ні қосып қойды. 3 дейді, қасына 3-ті қосты. 4 дейді, қасына 4-ті қосып қойды. 5 дейді, қасына 5-ті қосып қойды. 2 дейді, екіде келерант деп. Иә? Мен былай болады. Тағы да екіде тағы келерант деп. Иә? Бастап қалыпына қайтадан келді деген сөз. Бір алты дейді, яғни соңына алтын қосады.
2 кекерен алдырып міне 7 дейді, яғни соңына 7-ні қосады, сонда бұл массивіміз 6, 5, 4, 3, 2, 1, 7. Міне мына жерде соңына шыққан шешім осылай деп тұр. Енді мына жерде қарасаңыздар, міне екінші тапсырма q бізде нетінші дейді, 300 мың дейді. Яғни мысалы 300 мың рет тұрады, 2 2 дейтін болса, сіз онан қайтадан мысалы айналдыра бересіз ғой, аз бер, соны ойлану керек та. Енді көрейік, запрос беріп тұр, кейбір жүзге тең болса 36 балл дейді. Енді біріншіден тура айтқандай істеп көрейік, ешқандай бір артық логика жасалмай. Мысалы бір десе жарайды, бірді артына қоса берейік, екі десе онда оны керісінше қылып қойып, үш десе қайтадан артына қосайық деген сияқты істей берейік басында. Ол кезде негізі уақытпен өтпей қалады, өйткені себебі қарасаңыздар мысалы кьюде запрос 300 мың запрос, сізге 2000 айналдыра бер десе, мысалы сіздің ойлаңыз, массивіміздің ұзындығы мысалы 1000-ға тең, ана айналдыру деген ол сіз циклмен жүгіріп орналастыру деген сөз ғой, яғни ол көп не уақытты талап етеді, энергияны. Сондықтан ол негізі әдіс тиімді емес, бірақ біз бірінші хотя бы балалы үшін жазып көрейік. Мысалы айтқым келіп тұрғаны мынау, мысалы n бар, запрос бар, мына жерден біз көзімізше оқимыз элементтерімізді. Ол былай, мен мына жерін ана үйретіп айтқам, ол деп ойлаймын мысалы list map int int деп қойдым, егер p мысалы бірге тең болса бірінші элементі, онда екінші элементін мен неге қосамын, иә массивті бірді қосамын. Ал егер ондай болмаса, мына ішінде неге теңге, бірінші элемент екіге тең деген сөз ғой, ондай болмаса, олай болса мен аны керісінше қоямын. Сонда да негізі реверс деген бір массив, ой, метод бар ғой, мен қосып берейік кесіріп. Иә, кесіріп бердік реверс деген. Егер реверс деген функция барын білмесеңіз, негізі пайдасыз болады. Былай қойсаңыз да болады, ол да істейді. Енді мынаны жіберіп көрейік, қанша бала қалады екен. Он бір, он екі, 36 балл дейді. Сіздің айтқандай міне 36 балл, сіздің 36 балл алса болады, қалғаны уақытын айтпай қалады. Тек 36 балл алдық. Енді мыналарды алу үшін қалай істесек болады? Бізге негізі айналдырып отырған теңдейміз қайта айналдыра берген. Енді біз байлай алсақ болады ғой. Мысалы егер мысалы үш рет айтса, екі рет айналдыр деп, сіз мысалы рет екі деп айтады, сіз оны айналдырғаннан гөрі жарайды айналдырамын дейсіз да, бірақ қойып қоясыз орнына. Келесі элемент сал дегенде, сіз артын емес алдынан салғаныңыз дұрыс та. Мен мысалы былай мына жерден ойлайық, жалпы бізді ойлаймыз мысалы массивіміз тұрады басында бос болып тұр, бірді салдық, бірді салып қойдық, екіні салдық, екіні салып, содан кейін мына екі келген кезде айналдыра дейді ғой маған, мен жарайды айналдырамын дейін де, бір жерге қойып қоямын мысалы бағытқанын жерге, сол деген ба, бір нәрсеге салып қойып жарайды жарайды айналдырамын деп қоямын, мысалы бірге теңге деп қоямын. Кейін үшті салған кезде үшті мен істеймін, артына емес алдына сала беремін да, алдына, алдыңғы жағынан қалай есімде болды, иә үшті. Екі қайтадан айналдыра деген сияқты, қайтадан айналдырамын деп қайтадан ол бос орынға қайтадан қойып қоямын өз орнына. Яғни былай, бұл жерде мысалы массивтің алды артына қосу керек қой, алды артына қосу үшін маған массив тиімді емес, себебі массивтің алдына мысалы олай алайықшы, бізде бір массивіміз бар, 2-3 деген, оны алдына 4-ті қосатын болсам, онда мынаның бәрі орнынан бір орнына жылжиды ғой оңға қарай, мен бұл қатты тиімді емес негізі, ол былай жылжытқан.
біткен жылжыста біздің бәрін орнынан қозғалтады, яғни былай болады. Бірге төртті қоямыз, екіншісіне бір, үш, төрт деп, яғни қатты тиімді емес. Сол үшін маған негізі екі массив қолданған дұрыс та. Былай болады, екі массив қолданған. Не үшін екі массив қолданған? Бірінші, мысалы, бірді бір нөлді қоса берген кезде, артынан қоса беремін бір екі деп, иә. Сосын екі деп ауысып кеткен кезде уже мысалы айтайыншы, мысалы менде бағыттаушы бір не болсын, стрелка болсын. Бірінші маған қарап тұрады, бірінші бағыттаушы деп. Сосын екі деп айналдырған кезде ол бағыттаушы стрелка маған қарап қалады да, сосын маған қоса беремін. Соңында кейін қалай біріктіремін? Мысалы екеуі былай тұрады ғой, екеуі біріншісінің екіншісіне керісінше қойып былай біріктіремін. Яғни былай мына жерден сіз көрсетемін қазір. Астына сайшы, мысалы менде екі массив пайда болды. Мысалы біріншісінде а, б, с деп тұр. Екіншісінде мысалы д, е, ф деп тұр. Стрелка менде үстіне қарап тұратын болса, стрелка үстіне. Мұнда мен массивті былай қойып тұрамын. Соңында екеуін болған кезде мен мысалы мынаны астықсын керісінше қоямын. Мысалы ф, е, д, а, б, с деп осылай қойып қоямын. Ең осы стрелка соңында үстіне қарап қалса біткен кезде. Ал стрелка астына қарап қалса, онда мен керісінше мынаны керісінше жазғанда сол с б а кейін д е ф деп жазамын. Тура осыны керісінше тұр ғой. Осылай екі массив құрып шығарсам болды. Бірақ оны қазір көрейік қалай жазамыз. Мына жерде менде екі массив бар. Мысалы менде біріншісі а дедім, екіншісі б деп қойдым массивін. Мына жерде мен жерде онда бағытымыз қайсы болсын, мысалы с болсын. Стрелка мысалы нөл десе біріншіні қарап тұрады, бір десе екіншіні қарап қалады деген сөз ғой. Не басында былай болатын, егер мына бірге тең болса, мына жерден қараймын, егер сімде нөлге тең болса онда аға қосамын, бірге тең болса онда бға қоса беремін. Ары қарай егер менде мынау бағыттаушы екі болып қалса, онда мен оны әсіне істеймін, ауыстырамын. Яғни былай жазайықшы, с егер с бірге тең болса, онда оны нөл қылып жіберемін. С нөлге тең болса бір қылып жіберемін. Яғни стің бағытын ғана ауыстырамын, стрелканы дейді, бірек дегенге қарай. Сонда мен қазір бірінші мынаны жеке жеке жазып қояйыншы. Бізде қай болып тұр, бір екі. Яғни бұны алдыңғы алдына қоямын да мына жерде. Міне былай жазам, егер с нөлге тең болса онда мен былай жазам, б ға анық болсам, бірақ бұны мен керісінше алып қосам, бұның керісіншесін а ға қосам. Енді стрелка керісінше қараса онда наоборот, ана керісінше қаратып бұға қосам. Екі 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 екіні жіберіп берейік осыны. Отыз алты дейді, уақытым өтпей қалды дейді. Мына жерде мында істейміз негізі мынаны бүйтіп бірінші мына жерде байлап тұр ғой, біз ауыстырдық, екеуін бір біріне қостық, яғни қосып жаңадан массив құрып барып шығарып жатырмыз ғой. Мен бұны негізі былай істесем болды да, мынаны кері ауыстырмай ақ, яғни былай істеймін. Лен б минус бір, бұның элементтерін шығарамын ғой, керісінше ары артқа қарап н теңді ары қарай уже аның элементтерін шығарамын. Рейнж деп мына берейін, турасын бізден бірақ керісінше мына аның элементтері мында бұның элементтері
Река. Один причет. Топ-3. Так, онда Нина Колумбек, Нина Ускорение. Жоғарғын оқып қойып. Өтіп тұр. Не? Өскелене бұны қалың өзегірді көп айтар. Бұл жайлы. Мен жеті Олимпиадаға дайындық деген бірінші сабақ бар. Соған кіріңіздер. Осы жайлы толығырақ айтып кеткен. Яғни бетонда да сплитпестте де осындай ускорение қолданатын кодтар бар. Сол жайлы кейін қарасаңыз болады. Ары қарай мен енді оқыдым. Мына жерде мен былай егер бірге тең болса онда мен не бойынша не бағыттаушы бойынша қараймын. Егер S нөлге тең болса аға қоса беремін. Бірге тең болса бға қоса беремін. Соңында егер менде анау нөл екіге тең болса егер бағыт ауыстырушы онда екеуінің бағытын ауыстырамын. Ары қарай не бар? Мынаны мен негізі басқаша жазсам болады. Оңай түрімен. Мәселен былай айтайыншы. Мынаны қысқаша бүйтіп жазсам болады. Сқа с плюс бір деймін да. Мод екі жазсам болады. Яғни мынау қалай болып тұр бізде. Мысалы егер с нөлге тең болса мен бірді қоссам бірге тең болады иә. Ал бір болса бірге бірді қоссам екі ғой. Екінің екеуі де қалдық нөл болады. Осылай жазсам болады қысқаша. Әр матч үздік. Осылай. Енді осы кодты неге ауыстырайық? Так, ауыстыра берсін. Так, сұрақтар болса атына сұрасаңыздар болады. Яғни мына олимпиада үшін олимпиада үшін қарасаңыздар бұл тек массивті білу керек екен, яғни логикалық ойлауды білу керек, яғни запростарды қандай запросқа қандай код жазу керек, қандай алгоритм мынаны білейік. Мына жерде қандай мында да тоже мысалы сұрыптаймыз, сұрыптағаннан кейін массивтердің индекстері бойынша қайтып алу керек, сол бойынша қалдықтарды білу керек. Ал бірінші сетте сол циклдарды білу керек, циклдар жұмыс істейді. Яғни одан бөлек массивтің ішінде элементтер қайтып аламыз, суммасын қайтып алады, арифметикалық ортасы деген сияқты. Яғни қарапайым математика мен цикл шарттық операторлар солардың қосындысы екен. Анау жатыр анау не деп сиплиста нені жылдамдықты айоспейс деген екі вектор құрдық. Массив ары қарай екені оқып алдық. А мында екеуміз біреу оқиды ғой негізі. Сосын барып екіншісін оқиды. Мына бізде қазір қате болуы мүмкін. Бірге тең болса бұны оқу керек та мына жерде. Команда түзеп жібереміз жазып тастағаннан кейін. Ал мынау соңында шешім шығарып жатыр. Не үшін қате, өйткені мына бізде әркез екі сан бар деп ойлайды ол әр жылда. Сосын мен бірінші тыны оқып алуым керек, одан бар ол т екі бірге тең болса ғана тыны оқуым керек. Тыңдап қалды, ана жазды, енді мына жазады. Так,
Шахси есебі. Жаңағы біздің оны ұмытпайын. Телефон ішіне оқиын. Қарай қолдайды. Чекпейк. Болысып тұр. Атын да есті қажер бүлдік. Вот міне. Енді оқып алдық, одан кейін екі мысып құрдық. Виктор. Одан кейін бірінші тұтыны оқимыз. Тұ дегеніміз мына жерде. Мына бірінші тұтыны оқимыз, бірінші тұтыны оқимыз. Бір болса, артында онда тағы бір сан беріледі. Ал екі болса, артында сан берілмейді ғой. Соны қараймыз. Мына жерден оқыдым. Егер бірге тең болса, онда артындағы санды да оқимын. Ал егер бірге тең болмаса, онда артына санды оқымай, тек мына экстің бағытына өзгертемін. Мына жерде артында тұрып санды оқимын да, мына жерде нөлге тең болса біріншісіне оқысам, екіншісіне оқысам деген сияқты. Сонда біткеннен кейін қараймын, эс нөлге тең болса онда бірінші бұны керісінше жазамын, сонда одан кейін аны жазамын. Ал эс бірге тең болса онда аны бірінші керісінше жазамын, одан кейін барып бұны жазамын. Сонда бітеді. Яғни осындай басқа сұрақ болса комментарияға жазыңыздар, видеоны аса лайк басып, басқа да кімге керек осы видеолар сол кісілерге бөлісіңіздер. Сол келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.